Сәлем достар, Ойлантап көз каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен шындық және жалған ойынын ойнайтын боламыз. Бар жоғы 30 сұрақ беріледі және ойлануға 5 секунд уақыт беріледі. Ойынымызды бастамас бұрын каналға жазыла кетіңіздер. Ал ендеше бірінші сұрағымыз: аюлар ұйқы кезінде де түс көреді. Жалған ба әлде шындық па? Бұл шындық, себебі ғалымдар ми белсенділігін зерттеп, олардың да адамдар сияқты түс көретінін анықтаған екен. Келесі сұрақ: ай күннен үлкен. Жауабы жалған, себебі ай жерден үлкен емес, ал күн айдан 400 есе үлкен болып табылады. Келесі сұрағымыз: сиырлар баспалдақпен жоғары шыға алады, бірақ төмен түсе алмайды. Бұл шындық, себебі сиырлардың дене құрылымы олардың жоғарғы шығуына мүмкіндік береді, ал төменге түсуге мүмкіндік бере алмайды. Қазақстанда мұхиттар бар. Бұл жалған. Қазақстанда мұхит емес, теңіз ғана бар, ол бізде Каспий. Бірақ мұхитқа ешқандай бізде шығатын жол жоқ. Келесі сұрақ: киттердің жүрегі адамның жұдырығындай. Жауабы жалған әрине. Киттердің жүрегі шағын көлік көлеміндей, салмағы 180 келіге дейін жетеді. Келесі: құлпынай бұл жидек. Жауабы бұл шындық, себебі ботаникалық тұрғыдан құлпынай бұл жалған жеміс, яғни ол жидекке жатпайды. Келесі: адамның миы күніне 70 000 ой ойлайды. Бұл шындық. Ғалымдардың зерттеуінше бір күнде орта есеппен адам 60-80 мыңдай ой ойлайды екен. Жирафтар дыбыс шығармайды. Бұл жалған, себебі жирафтар сирек дыбыс шығарады, бірақ мыңқылдайтын дыбыс естуге ғана болады. Түйеқұс жылқыдан жылдам жүгіре алады. Жауабы шындық, себебі түйеқұс жылдамдығы сағатына 70 км-ге дейін жете алады екен. Бал бұзылмайтын жалғыз тағам. Бұл шындық, себебі балдың құрамында бактериялар көбеймейді, сондықтан ол мыңдаған жылдар бойы бұзылмай сақталады. Қайда жел бар? Бұл жалған, себебі айда атмосфера жоқ, сәйкесінше жел де болмайды. Келесі сұрағымыз: кетчуп бұрын дәрі ретінде қолданылған. Бұл шындық, себебі 1800 жылдар ақш-та кетчупты асқазанға арналған дәрі ретінде сатқан екен. Шаяндар артқа жүре алады. Бұл шындық, себебі шаяндар көбіне артқа қозғалады. Бұл олардың табиғи қорғаныс механизмі болып табылады. Келесі сұрағымыз: айда жел бар. Бұл жалған, себебі айда атмосфера жоқ, сәйкесінше жел де болмайды. Қытайда көп уақыт белдеуі бар. Бұл жалған. Қытайдың аумағының үлкендігіне қарамастан, ол жерде тек қана бір ғана уақыт белдеуі қолданылады. Интернетті алғаш әскери мақсатта қолданған. Бұл шындық, себебі интернет ARPANET деп аталған және ақш әскери жобасы ретінде басталған болатын. Антарктидада тастардан жасалған мүсіндер бар. Бұл әрине жалған, себебі Антарктида мұз құрлығы, онда мүсіндер жоқ. Келесі сұрағымыз: адамдар туылған кезде күле алмайды.
Бұл шындық, жаңа туған нәрестелердің рефлекстік реакциялары бар, бірақ нақты күлу 1 айдан кейін байқалады. Пицца Италияда емес, Францияда ойлап табылған. Бұл жалған, себебі пиццаның отаны Италияның Неаполь қаласы болып табылады. Келесі сұрағымыз, ең көп сөйлейтін тіл ол ағылшын тілі. Бұл жалған, себебі Қытай тілі мандарин диалектісі әлемдегі ең көп қолданылатын ана тіл болып табылады. Көп елдерде қызыл түс бақытты білдіреді. Бұл шындық, себебі Қытай, Үндістан сияқты елдерде қызыл түс бақыт пен байлықтың белгісі болып табылады. Жапонияда жұлдыз санау сәттіліктің белгісі. Бұл шындық, Жапон мәдениетінде жұлдыздарға тілек айту жақсылықтың нышаны болып табылады. Сағат тілі солға қарай қозғалады. Бұл әрине жалған, сағат тілі оңға қарай қозғалады. Келесі сұрағымыз, Қазақстанда пілдер табиғи түрде мекендейді. Бұл жалған әрине, себебі Қазақстанда пілдер тек қана зоопарктерде ғана мекендейді, ал табиғи ортада кездеспейді. Австралияда пингвиндер мекендейді. Бұл шындық, себебі Австралияда пингвиндер мекендейді. Енді 26-шы сұрағымыз, Африка ең ыстық құрлық. Бұл шындық, себебі әлемдегі ең ыстық температуралар Африкада тіркелген. Қазақстанда шөлдер жоқ. Бұл жалған, себебі Қазақстанда Мойынқұм, Бетпақдала, Қызылқұм сияқты шөлдер бар. Каспий теңізі әлемдегі ең үлкен көл. Бұл шындық, себебі Каспий теңізі тұйық көлге жатады, ауданы 371 мың километр квадратты құрайды. Пингвиндер ұша алады. Бұл жалған, себебі пингвиндер ұша алмайды, тек қана жүреді және жүзеді. Адамның жүрегі минутына 70 рет соғады. Бұл шындық, себебі адамның жүрегі шамамен орта есеппен 70-80 рет соғады. Осымен достар, бұл біздің ойынымыз аяқталды. Ойын сіздерге ұнады деген үміттемін. Ойынымыз ұнаса каналға жазылып, колокольчикті баса кетіңіздер, себебі бұдан кейін тағы да қызықты видеоларды көретін боласыздар. Сонымен қатар лайк басып, комментарий қалдыруды да ұмытпаңыздар. Описание бөлімін оқып шығуды да ұмытпаңыздар, достар. Каналға жазылып жатқан әрбір жазылушы үшін рахметімді білдіремін, алғысымды білдіремін, себебі сіздердің қолдауларыңыз мен үшін өте үлкен жетістік және мотивация болып табылады. Каналдан қандай тақырыптағы видеоларды көргілеріңіз келеді, оны да жаза кетсеңіздер болады.